Бюджеттен бөлінген қыруар ақшаның әр тиыны өзінің орнын тауып, нәтижесін көрсетуі қажет. Бұл мәселе облыстық қазынашылық департаменті ұйымдастырған семинарда кеңінен талқыланды. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және қаржыны басқару сапасын арттыру мәселелері сөз болды. Аймақ аудиторлары жыл басынан бері 63 тексеру жұмысын жүргізіп, бағандай 8 миллиард 379 миллион теңгенің негізсіз жұмсалғанын анықтаған. Заңбұзушылықтар әсіресе құрылыс, білім, денсаулық сақтау салаларында орын алыпты. Қызылорда облысы бойынша құрылыс басқармасы мен қала және аудандық құрылыс бөлімдерінде 2024 жылдың 9 айында 15 аудиторлық іс-шара жүргізіліп, нәтижесінде 4 миллиард 251 миллион теңгенің бұзушылықтары анықталған. Жүргізілген аудиторлық іс-шара İş-şaralarda bilim beru uyumdarındağı enbek aqıqarın alğan bejet karajatın zansız elenu faktileri azaymay tur. Meselen, Janaqorğan audanı boyunşa bilim bölümüne qarastı 3 mektepting esepşileri tarafından bilim uyumdarına jumıs jasamaytın 3-şi tulğalar kart şotlarına 42 milyon 54 mıñ teñge audaru faktisi anıqtaldı. Qızılorda oblısı boyunşa densaulıq saqtau uyumdarı boyunşa barlığı 8 auditlik iş-şara jürgizilip, nätijesinde 460 1 миллион теңгенің бұзушылықтары анықталған. Қылмыстардың көп бөлігі мына еңбек ақы төлеу қорының қазір қаражаттарын жымқырумен байланысты. Бұл жерде әрине адами фактормен байланысты. Сол себепті мына Қазақстан Республикасы қаржы министрлігі мен сосын мына цифрландыру министрлігі мен бірлесіп біздің агенттікпен тиісті жол картасы да бекітілді. Оның төңірегінде бірқатар мына цифрландыру шешімдері қабылданды. Әсіресе мына мемлекеттік органдардың электронды базаларының да, электронды порталдарының, электронды жүйелерін бір-бірімен біріктіріп, мына адами факторды жою бойынша сондай шешімдер қабылданды. Мамандар бұл жұмыстардың көп ұзамай нәтиже беретініне сенімді. Ал бүгінгі таңда мақсатсыз игерілген қаражатты қайтару бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл семинардың негізгі мақсаты, жаңа айтып отқандай, осы бюджет қаржысын игеру кезінде сыбайлас жемқорлықты болдырмау, соны алдын алу, сосын осы биылға бөлінген қаржыны уақытылы тиімді игеру болып табылады. Сол бағытта осы біз тиісті мемлекеттік органдармен, оның ішінде сыбайлас жемқорлық іс-қимыл қарсы осы Қызылорда облысы бойынша департаментімен, ішкі қаржы министрлігінің ішкі аудит департаментімен және басқа да өкілетті органдармен бірлесіп бүгін осы семинарды ұйымдастырып жатырмыз. Енді биылға бекітілген әр сала бойынша қаражаттар жаңбыз сол тиімді, сапалы, заңдылыққа сәйкес игерілу керек. Мақсат Қарбай, Ғалымжан Қожақов, Шапағат Жаппасбай, Қызылорда телеарнасы.